Сәлем достар! Сіздермен бірге мен Інжу және менің сіңлім Маржан және біздің ең үлкен көмекшіміз Армантай. Бүгінгі видеода біз өзіміз қолымыздан лаваш дайындағымыз келіп тұр. Бізге осындай лаваштың наны және осындай фан деген шекте өзіміздің қолымыздан арнайы осындай салат дайындап алдық және осындай ет. Тауық етін қуырып алдық, және де осындай кетчуп, бірақ Армантай ұстап алды. Көрсетпей тұр, иә? Және оған майонез қазір жолда келе жатыр, папамыз әкеле жатыр жұмыстан, иә? Бүгінгі кешкі тамағымыз біздің лаваш. Донер дайындаймыз, иә? Донер, лаваш. Ал, бастаймыз ба? Не істейміз? Ең алдымен қолымызды жақсылап жуып аламыз. Біз жуып алдық. Енді нанды ашамыз. Ал, Маржан. Бірақ мына былай тұра ма? Әлде ашылып тұрады, иә? Иә. Негізінде көп адамға тамақ жасағанда, қыздар, қанша адамбыз біз отбасымызда? Лавашты жайып аламыз да, бәріне бірдей қылып, сонда әдемі шығады. Күшті ма, дәмі? Сметана қосылған ғой. Алтауымыз, иә, Арманмен қосқанда жеке. Арман енді тісі жоқ, жей алмайды. Қанша лаваш жаямыз? 6 лаваш жайып аламыз. Достар, сіздер де егер үй жағдайында жасайтын болсаңыздар, осындай өздеріңіздің үйлеріңізде бар заттармен жасасаңыздар болады. Мына салаттың ішіне мен қыздар сабақтан келгенше дайындап қойған болатын. Огурцы, помидор, қырыққабат, сәбіз қостым да. Қызыл бұрышпен тұз, китайский соль бар ғой, сондай қосып араласып дайындап қойдым. Тауықтың төс етін қуырып, мариновать етіп қуырып дайындап қойдым. Келген кезде қыздар сразу кірісіп кету үшін. Ал тауық. Жетеу дайындай салайық, мүмкін папаның қарны ашып келеді. Тағы да екеу жегісі келуі мүмкін. Біреуінің жартысынан тойып кете ма? Армантай мәз! Көрін ба? Әпшелер күшті нәрсе дайындап жатыр. Бірдей етіп, бұлай ұзынан, бұлай қойып шығамыз, е? Ерке бұлан? Сен бұлай түсіріп тұршы, мен қыздарға көмектесіп отырайын. Ал, давай. Қыздар, салат кетті. Мә, донеріміздің дәмі қандай болады екен? Қызық болып тұрмаған? Помидор, огурцы, бір келкі етіп салып шығамыз, осылай, иә? Негізінде бұлай қиын емес екен, иә, донер дайындау. Мынау нелерін қуырып дайындап қойсақ болды, ең бастысы. Мынау тауықтың еті болмаса ше, колбасамен де болады, фаршпен де болады, колбасамен де болады, сосисканы ұсақтап турап қосса болады. В общем, әркім әртүрлі. Бірақ біз тауықтың төс етін қуырып дайындап қойдық. Енді салаттың суын сәл құйып жібереміз. Иә, сочный болу үшін, иә? Иә.
Мынаны былай алып жіберейік. Бәрі бірдей болды ма, қыздар? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бәрі бірдей болған сияқты, я? Не саламыз? Чипси. Ең баста күткеніміз. Мұнда бұлай не істеп қоймасақ та, бұлдандай қуат кететін кезде. Енді келесінен жоқ, кете бара келесінен. Мә, сендер күшті аспаз екенсіңдер ғой. Бізге Еркебұлан ағасы да кірісіп кетті көмекке. Тау болды ғой мынау. Міне, чипсы деген бұлай. Өнердің дәмін татып көрсеңіздер, естеріңізден танып қалсыздар. Енді не қосамыз бұған? Кетчуп, Сосын? майонез. Майонез. Және де сіздерге айта кететін жаңалық, осы жерде кетчуп майонездің осындай крышкасынан емес, осындай бір жағынан қырқсақ, әдемі құйылады. Анау салатты жібіп тұр ғой. Болды, мен қалай ойлау керек. Осылай Ойбай. Жаным менің, жаным. Кішкентайым мен көшіп біздің лаваштарымыз дайын болып қалды. Енді бұны пешке салсақ, өте дәмді болып шығады. Бір екеуі арасында мынандай болып қалды. Құртып қайтты. Менікі құртылдығарым жоқ. Күшті, давайте печкаға салып. Біздің лаваш дайын. Сіздер де осылай істеп көріңіздер. Ал біз енді бұны жерге кеттік. Сау болыңыздар, достар. Ас болсын. Рахмет. Сіздерге де осылай істеп, сіздерге де ас болсын.